Шымкенттегі мектеп пен студенттер жатақханасының тапшылығы күн санап артып барады. Статистикаға сүйенсек, қазір қалада 25 мың орындық мектеп пен 3 мың орын жатақхана қажет. Ол тапшылықты мемлекет есебінен өтеу қиын, сондықтан құрылыс жұмыстарына жеке кәсіпкерлер тартылуда. Бұл істе бизнес өкілдері де ұтылмайды, өйткені оларға мемлекет тарапынан орын санына қарай қаржы төленеді. Аталған қаржы жыл сайын айма-ай аударылып отырады. Басты талап ғимараттың құрылыс нормаларына сай болып салынуы. Мәселен, жатақхана болса, ондағы орын әр студентке 6 шаршы метрден кем болмауы тиіс. Ал мектеп ғимараты болса, басына шаққанда 2,5 шаршы метрден аз болмауы керек. 500 орынның жатақхана биыл салынып бітті делік. Бір орынға айтып өткендей 122 айлы есеп көрсеткіш. Бір айлы есепті көрсеткіш биылғы жылы 2917 тенге. 122-ге көбейтсек, сәйкесінше 355 мін тенге. 500 орынға көбейтсек, сәйкесінше 177 миллион тенге. Яғни 500 орын жатақхана салған үшін кәсіпкерге кез келген заңдылығыға 177 миллион тенге жылына төленіп тұрады. Жыл сайын айлық есеп көрсеткіші өсіп тұрады. Осыған сәйкес 8 жылдың ішінде 1,6 миллиард тенге қаржы төленетін болады. Шыны керек, мысалға 500 орын жатақхана салуға, мысалы Шымкент қаласында әр кетсе 1,2 миллиард тенге кетеді. Яғни біз шығынға қарамаймыз. Мүмкін ол минималды талаптармен салынған жатақхана болуы мүмкін. Мүмкін керемет бір зәулім ғимарат салынса да, біздің қаржы, жақтан төленетін қаржы осы константа 122 айлы есептік көрсеткіш.